көшейікші ол үшін ортаға. Кімді? Аблайды шақырамыз ба? Аблай, келе ғой ортаға. Қайтадан сол жаман бала енді. Жаман бала болып жүрсің. Жаман бала емес, ұятсыз бала. А, ұятсыз бала. Иә. Ұятты бала болып жүрсің ба? Ұятты емес. Білмеймін, мен неге өлең қайта-қайта қойыла береді. Баяғыда мындай мәселелерін бәрін қойып, қазір түз жолда жүрміз. Бануды біраз ренжітіп алдық өткен жолы. Иә, қанша бір рет пе, екі рет пе кәдімгі эфирге шыға алмай, кәдімгі күтіп-күтіп эфирге шыға алмай кетті. Осы жолы ертерек шақырайықшы деп отырмыз. Бану, келіңізші ортаға. Рахмет. Я неге Бану келгеніне соншалықты не таң қалып қалдыңдар? Шапалақтарынан көрініп тұр. Шапалақтардан көрініп тұр яқын менде. Бану, қош келдің. Рахмет енді шындамдығына. Екі емес, бір рет, иә, эфирге шыға алмай 4 сағат бойы күтіп отырып, бір рет жаңағы қайтып кеткен еді. Ошол ертерек аламыз деп уәде бердік. Сұранып келді бүгін жұмысынан. Қалай болып жатыр жағдайларың? Бәрі жақсы ма? Бүгін ерекше киім үлгі. Рахмет. Құдды бір борт серіктер сияқтысын. Келісіп киініп келгеміз негізі. Келістіріп, иә. Үйлесіп тұр. Үйлесіп тұр, өте жақсы үйлесіп тұр. Не жаңалық болып жатыр? Өткен жолы ата-аналарыңмен таныстық мәселесін соңғы рет естіген едік, иә? Содан кейін ортаға алмадық ау деймін. Иә, иә. Содан кейін біраз өзгерістер болды ма? Болды ғой, Шах Мырза, негізі бәрін бүлдіретін өзім. Сол. Негізі қатысушылар дайын шығар мен нетуге, жабылуға дайын шығар. Негізі мына жердегі мәселе екі мәселе болды мен тарапымнан. Кездесу болды ма? Бұл мейрамхана емес қой деймін, иә? Ерекше бір арнайы жерді жалға алып сөйтіп жасадың ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Бұл Құндыздың жұмыс орны. А, солай ма? Мәссаған. Мүлдем ауыстырып тапсырды. Ол астында ешкім болмағаннан кейін сол біз ғана болдық жалпы. Қандай әдемі кездесу. Сөйтіп не бүлдіріп жүр? Сол эфирде айтылатын кішігірім тақырыптар бірінші... Осы менің тақырыптан кейін жаңағы Мәметова көшесі хит болып жатқан шығар жалпы. Сол қымыз деген сияқты әңгіме, сол әңгіме болды. Бізде енді кішкене бір бірімізбен пікірталас болып кеткеннен айтып жатқаным ғой жаңағы. И және мынаның өзі біраз жерге барды негізі. Еділ айтпақшы, иә, кеше келісіп едің деп. Бану, қош келдің, иә. Рахмет отпискаңнан инстаграмдағы, иә. Негізі андай ғой, алдында Абылай келген кезде негізі біз Гүлбаршын келді ғой. Сәуледе қызғаныш болған, негізі сенде де қызғаныш болған, ішінен түрінен ақ біліп тұр, негізі сезіп тұрмын. Маған да бір қазақша ән қойсаңдар да бір күшті кететін еді видеоғашы. Бүгіннен бастапшы, қазақи әндер қойып керемет. Неге? Жоқ, анаған бір енді күшті қазақша деген ғой, бар ғой, қазақи әндер көп қой негізі. Иә, патриотпыз ғой бүгіннен бастап. Негізі алдында Гүлбаршына. Дұрыс емес қой, неге бүгіннен бастап патриотпыз? Жоқ, бұрыннан да енді просто бүгіннен бастап енді бұдан да қатты. Мен осы түсінбеймін, бізде неге тек қана ақ пен қара бар, неге ортасын таңдауға болмайды? Неге мысалы қазақтың қыздары, жігіттері кез келген мысалы әуенді қоюға құқылы? Оның ішінде қазақшасы да бар. Жаны қаласа қазақша көбірек қойсын, жаны қаламаса қай тілде қойса өз еркі. Бірақ мысалы неге біз тек қана қазақша немесе шетел деп таңдауымыз керек? Жоқ, негізі жоқ, бұрыннан өзіміз туылғаннан бері жүрегіміз қазақ қой, мұсылман патриотпыз ғой. Негізі деп атқан ғой, бағанағы енді темалардан кейін қазақша қойсақ па деп, иә.
Ya nan jalgastırıp elin ya. Otulup kaldım ya, Şahim atı. Negizi alında Gülbarşın janına katısıp şov kelgen kezde Abılay bärimiz neyde YouTube suhbatta olğamız ya. Sol kezde Abılay sırazu aqtaldı da menin jubum bar, Edilinde tipa sәулесі bar. Men aqtaldım. Ya onu aqtaldın. Nege sen bitip soğan istedin? Ya bu sıraqtı koyam dep keşeden beri dayındalıp otkan edi. Bırak menin oyumuşam Banu'du tolğandırgan basqa mäsele. Ortağa Arstan şıqqan edi. Botamen tanıstığı toqtağan kezde. Және Аружан бір пікірлерді жаудырып бастаған кезде айқыз байқа. Маметова көшесі, Абылай Балназым сен отырған едің, осы жерден тоқтай салайық деген кезде кәдімгі бір кәдімгі стоп кранды тартқандай болды да тоқтап қалды. Бұл енді Банудың тарапынан бір күдік ұялатқаны орынды. Не деп ақталып? Bana kadın gidiyor, oylanıp kaldı canağa, sırağıma baykağanınızda. Bana oyunda hiç mi sağlar? Sen ömründe dərişip gördün bu ya? Dəriş esin ya? Ya. Dərinin anotasiyası olur. Sol jerde jazılat, mısalı, mına o kan kısımın türetin dəri. Bırak keri əseri mınanday mınanday boluğu mümkün. Bunu ışkenden geyin, basınız aynalığı mümkün, basınız ağıruğu mümkün. Kadın gidiyor, az kortu jiyesine keri əserin tigizu mümkün deyip eskertip koyadı. Bırak kan kısımın süret değil. Sol kauptirde yeskereye oturup siz ona şeysiz. Dürüst koyu. Tura sol siyahtı mısalım. Bunlar şimdi Abılay. Siz kaçsın tanıda etni ediniz? Abılay'ın anotasiyası bolsun mu, bolmasın mı? Men oyumşa. Nuskaulığı. Yeah. Sol nuskaulıqtarı men kabıldap oturmun deyip oylaymın. Negizi. Demek katsuşlardan aşık ne bar sonu aytıp oturgan dürüst koyu onda. Ya, yeah, erine. Bu yerde renjü-renjüme. Al sen kaysın tağdaytın edin? Misal, Banu jaylı, tora sonday. Ben de dəl sonday kabul etdim Şahmırza. Ömüründe kalay ne bar, boldı, kalay bar. Boldı, ne bolıp jatır, ne bolıp mümkün. Ne bolğan, ya. Bərin aşığımen bülgen dürüst, ütkene bir-birin tandağandan kiyin, tolığımen bülgen dürüst şalp. Ol bir kündürdün bir künü şıxatın. Tümünde şıxatın. Onda nege katsuşlarda jasırıp kalı dünyası bar, al jasırmaya kalan katsuşlarda kadim gidey, sen satkınsın dep kadim gidey. Kişkene bu jerde bölünü barşar, itkene jağağı mausum-mausumga bölünüp kişkene az uaqtta tezirek bitip etse, menin meselem şıxpay qalat degen siyaqta ıstanımdı sanat jer, köbüsü jan. Bırak uzaqka... Meyelbek Karış, misal senin dosun Balnazım, ya? Yani nağız dosun Balnazım. Misal Karış, Aybek üylenuge sunuş jasadı deyelim. Балназым үйленуге ұсынысты қабылдады дейді. Кәдімгі мына жерде екі ата-ана тойға дайындалып, мына жаққа келіп, сырға салынып, бәрі керемет болып жатқан кезде, сен Балназымның дәулеттің мысалы сыртта сөйлесіп жүргенін, жеке кездесіп жүргенін көзіңмен көріп қаласың. Не істейсің? Мысалы, бір жағынан Айбек бар. Екінші жағынан Балназым досың. Бітіп көзім жұмып кетіп қалсам болмайды да. Негізі мәселе былай ғой, Ақнұр баған айтып кетті ғой, мен жаңағыдай өтірікші болып мәселені ашпайтын едім деген сияқты. Мен олай айтқан жоқпын Ақнұр, мен жай ғана сені сатқын предатель екеніңді айттым, соңа ренжіп қалған шығарсың, өйткені бұл айтқаным. Тек қана бұл жағдаймыз, мысалы Жаңыл ханмен десең, талай енді досым деп атын ашқан кезден көп болды ғой, сондықтан сені сатқын деп айтуыма болады. Ал өзіме келетін болсақ, мысалы мен сондай жағдайды біле тұра айтсам, ол менің... Айтам, бірақ мен сатқын екенімді де мойындаймын. Мысалы, бірақ айтасың. Достығымды сатып мен айтамын, иә. А сенің досың неге айтпайды ол? Балназым мысалы айтпады. Қанша мысалдар болды, Балназым куәгер болған, бірақ ешқайсын айтпады. Енді ол кезде Абылайдың бетінде таналқы болған бүкіл Қазақстан білген, білді ғой оны. Бірақ ол күдік ретінде қалды. Ал сендерде толық бір дәлел бар. Бірақ енді екі түрлі мәселе ғой, Шахмырза. Қатты. Осы жерде түрге бөлініп кетесіңдер, ә? Аружан мен Абылайды кішкене жеңілдеу болған. Ал сен мысалы, Балназым, сенің досың кім? Жаннұр ғой, иә? Жаннұр бір керемет жігітпен танысты делік. Жаннұр ғашық болды делік. Жаннұр өмірі ғашық болмағандай ғашық болды делік. Бірақ сен сол жігітті басқа бір қызбен жаңағы бір күдікті жағдайларда көріп қаласың да, айтпайсың ба не Жаннұр? Айтам. Ал Жаннұрдың басқа жігітпен сондай жағдайларын көріп қалып, ол жігітке айтпайсың ба? Айтам.
Айтқан дұрыс негізінде. Үйленейін деп жатқан кезде. Онда неге сенің теорияң мен практикаң екеуі бірге жүрмейді? Ол менде бір рет қана болды, жаңа ситуация басқа болды ғой. Қалай басқа болды? Арушамен үміткері болды, Абылайдың үміткері болды. Дәл сол сәттерде. Ешкім үйленейін деп жатқан жоқ ол кезде. Ешкіммен оларда бір жыптық арақатынас болмаған. Екіншіден бұл жерде қанша рет талқылайтымыз? Бір, екі ай бойы анау таналқасын қанша талқыладық. Шынымен де сөйлесірген оны бәріміз явно білдік қой. Секрет нәрсе емес қой ол. Және де шынымен де Аружанның ой кімнің Ақнұрдың айтқаны мен дұрыс деп санаймын. Себебі үйленейін деп жатқан. Балмаз, рахмет, мен бірдеңе айта кетсем бола ма? Негізі Шахмаза, мен сізді алдадым. Мен андай адаммын да, негізі айтуға қорқам, бірақ достыққа өте берікпін да, мүмкін айтпайтын дедім деп ойлаймын. Мен айтпайсың. Яғни Айбекті құрбандыққа қиясың. Айбек, сен алданып жүрсің, мен оны білемін, бірақ айтпаймын саған. Мен бағана айтам деп енді кішкене өтірік айтқан сияқтымын, мүмкін мен білмеймін негізі, бірақ көбінде айтпаймын ау деп ойлаймын. Айбек, сен мысалы соны содан кейін ғана біліп, мәз саған сен Дәулетпен сол кезде сөйлесіп жүрсең, неге маған айтпадың дегенде мен қорықтым деп Балназым жауап берсе. Бірақ Мейірбек білді ғой десе, мысалы Мейірбекке қандай көзқараспен қарайды? Мейірбекке ма? Кәдімгідей көзқарасы өзгереді ғой 100%, 360 градусқа. Өтірікші дейтін едің ғой? Сыбайлас дейтін едің. Мен сонда Шахмаза, я же никому ничего не обязан, мысалы, біреу өзінің арақатынасы үлкен ересек адамдар ғой, өздері шешіп алсын, мен неге араласуым керек? Енді көзіне шөп салып жатса, өзі келіп айтсын, неге мен Балназымның абыройына, жалпы оның ұятына жауап беруге міндетті емеспін ғой? Мейірбек, сен сол жерде Балназымға досың ретінде... Айбек, сен ол жауап болып қойғандай сөйлемеш, пожалуйста, жай ғана пример ғой, негізі олай қатты кетті. Мысалға айтам да, мысалға сондай болатын болса ситуация, сен доссың ғой, досы ретінде сен Балназымға айтқаның болмай. Ондай жағдай болмай жатыр деп, қандай кім 100% кепілдік бере алады? Мен мүмкін деп айтып жатырмын ғой, негізінде осы... Қазір мысалы Балназым мен Айбек таныстығы үстінде. Балназым бөлек Дәулетпен өзінің тұрғын үй кешенінің қасында кездеспей жүргеніне кім кепілдік бере алады? Айтыңдаршы маған. Жоқ, енді егер де Айбек танысып жүрген қызына сондай күмәні болса, сенбесе, онда қасына камера қойып қойсын, немесе үйінің алдына аңдып тұрсын. Негізі сүйген адамыңа сену керек деп ойлаймын. Және оны білсе де Мейірбек бәлкім біліп жүрген шығар ол кездесулердің бар екендігін, бірақ саған айтпайды. Хотя Мейірбек, сен доссың ғой, соны біліп жүрсең де, өзің айта алмасаң да, қара, соны біліп жүрсең де, мысалы, бұл жерде мысал болып тұр. Айта салайшы, бұл жерде мысал болып тұр. Сен көрдің, сен достың сатпайсың, сен өзің айта алмайсың. Бірақ сен Балназымға бір екі ауыз сөз айтсаң болады. Жігітті болса қинап алдап жүрсің ғой. Лучше қазірден бастап айта сал, ертең Әділдің кейін кеш қалмайтынына кім кепіл? Жоқ, жалпы Айбек, сенің өзіңде де күдік бар сияқты, просто осыны себеп қылып айтып жатырған сияқтысың. Бірақ ішіңде бір күдік, күмән бар сияқты. Ашық айтшы соны, күмәнің бар ма? Бұл дым білмейді ғой, несін айтады жаннар? Факт бар ғой, Айбектің осы орнында. Осы жерде факт бар ғой. Балназым Дәулетпен сөйлесті деген осы жерде орта шықты ғой, отқан кезде ме? Оны біліп тұр ғой. Кездесуді айтып тұр, кездесу. Жоқ, сөйлескені бар да, арада кездеспе білмеймін енді мен. Кездесу бар екенін айтты ғой. Балназым айтты ғой, деді. Ол енді мүмкін зат. Мысалы Балназым логикасы мынандай болуы мүмкін. Мен кездесем, өйткені жүрек талабы сол. Бірақ мен оны ашық айтпаймын, өйткені анам қарсы болады бәрібір дейді. Бірақ жазған кезде ответ қайтаратын болса, демек кездесуге де мүмкіндіктер өте көп. Ықтималдық жоғары. Ықтималдық жоғары. Жазатынын, маған звондайтын, мен өзім ашық айтқам. Оны бір ешкім бір жерден құпия емес бұл. Мен өзім айттым ғой ол нәрсені, иә, қалай бар солай бар. Шахмырза, мен әркім өз өзіне жауап берсін де, қатысушылар қараңдаршы, сырттағы болған мәселені ортаға келіп жасырын түрде жасырып жүргендер болса, өздері біледі ғой, айтамын айтпаймын, бірақ оған жаңа шарт қойылды, білген нәрселеріңді айтыңдар деген сияқты. Және ол шартты бұзса, өздерінің жазасын алады, мен ойымша. Және жаңа Айбек пен Балназымның тақырыбы, мен ойымша ортаға шыққанда өздерің талқылайсыңдар. Және Дәулетпен, сен Айбек, сен білетін шығарсың, және сөйлесіп жүрген бізде күдік болады, сөйлесіп жүрме, значит ол кездесіп жүр деген сияқты. Бізде күдік болады, сенде де күдік болады шығар жалпы. Бірақ мына жерде көп қатысушылар жаңағы өткен нәрсені айтып жатыр ғой, жаңа Аружанға қосып жатыр, Аружан мен ана деген сияқты. Мен ойымша ол маған ғана емес, Бануға да жаман тиіп жатыр. Мен ойымша бұл жерде талқылаудың да қажеті жоқ, жаңағы Абылай, Аружан деген сияқты мәселе керек жоқ деп ойлаймын. Жалпы білсін. Жоқ, білген білді ғой жалпы негізі. Тағы да басқа Банудың білуі керек дүниелер бар ма? Негізі білу керек мәселесі жаңағы мынаяқта Еділ что-то ұйықтап отыр ма білмеймін, бірақ мынаны қозғай ма дегенім, жаңағы Гүлбаршынға неге көрсеттің, Гүлбаршын мынаяқта неге микрофонда ой масқара, неге сен маған былай көрсеттің, Бануың бар еді ғой деген сияқты. Гүлбаршынға бір басқа көзқараспен қарап жатыр Абылай деген күдік бар ма сенде? Жоқ қой, иә? Жоқ, біз Абылаймен сөйлесіп уже түсіндіріп шешіп алдық.
Şeşil aldı. Bəri dürüst. Ablayğa degen küdük qaldı ma? Joq. Bəri dürüst pa? Bəri dürüst. Onda toydun awulı alıs emes degen söz. Ya негизи жок мен нааразылыктарын билдиримин ме көздөрүң бакырайып отсуңдар айтсаңдаршы нааразылыктарын ашиинде кеше деген көрүп энди экөө чечип тастасаңдар кандай нааразылык болуу мүмкүн жок энди айтып отсуңдар кеше кесин бану кесин бетине айтам дейтиндерин кайда мине отур таза бетине айтыңдар кайсын жок брат айтып койдук кой энди сендер той айтсаңдар зачем сендер негатив айт бирдеңке такырып отсуңдар конкретно тойду айтсаңдар мен неге сен маган бетин кагып кеше башка бир айтсаңсың кайсы башка ким айтып отсуң жок багана Шакир мырзага мен айткам экөөбүз наякка Гүлбаршын келгенде YouTube сухбатта сразу акталдым менин жубум бар типа маган тийишпе бетин анаякта сен Гүлбаршынга артык пикир айтып койгон соң бүтүп кеширим сурадым ойундашы брат мама каз мама звондайт Mama zvandaytın tüsüp durmın. Ablay senderde takırım jok da sender toy maselesi aytpaysıñdar. Ötürük negatif ötürük Arushandın takırımın çıkarıp otsın. Mamedovan ustağasın, ey mına ustağasın. Toy maselesi jok. Bol diye mına brat. Endi qara. Toydın meselesin ikimiz kelisip alayık. Kimning birinci toyu boladı eken oşa. Brat deyip mağan spor üçin üylenbey qoş namus üçin. Öyle. Üylenşi brat. Spor üçin üylenme mağan. Men kelisem Ablay. Bir ret mına jerde toy üçin sporlaşqan jigitin jağday jağan boq. Men emes. Brat men eger men prosto Argenge degen kütük boldı. Qara. Spor üçin sen mağan üylenbey qo. Mağan men baxtı bol brat. Mende kütük bar. Dostumda sen prosto taqırbın joqta, teman joq uşu. Mama papa men tanıştırıp çaldın. Mamedovanna sen bir qozqap aldın. Endi sen taqırbın bolsa mağan aqılıp otsın. Mağanday de. Konkretno sende küşünbeseler. Birinciden bizde taqırıp joq, anamna joq emes. Bizde Allah'a şükür jaqsı. Biz sender sıyaqta naqta Aygalasıp urusbaymız. Biz meselen sırtta Men qaşan aygalasıp urusdim. Ta faktı qoyıp berş mağan. Sen dep atqan joq men. Sen men banu Ablayğa söyläp atır. Mağan söylemey qoy. Pajalısta. Aygalasıp mağan söylemey qoy. Aygalama. Edil, aygalamay söyle. Jo, mağan özü men özüme jawap berem. Biz jigitçe söylesip qoy. Sen qızın alıs basma. Sen Sawlege söylegin kelse men söylemeyin brat. Men Sawlege qaşan söyledim, qumay otır şey. Men sol vot emna sonday jağday qoy brat. Ekin söylegende senin qızın arlaspaw kerek. Ekin jigit söylesengizde ortağa qız kirmeu kerek. Энди айгаламай сөйле, просто саған айтты, айгаламай сөйле. Жан, просто сенің тарапында отыр, қатты естіліп жатыр құлағына. Айгаламай сөйле. Сөйлеу құқығынан айырылама не қыз баласы, екі ер азамат сөйлеп жатқан кезде. Жоқ, наңғарашы, просто мынандай нұрза. Тимуре, тақырыптың барлығы бануға қатысты болып жатса, сөйлеуге құқығы жоқ па не? Жоқ, құқығы бар, Камила хан. Просто жігіттер сөйлеп жатқан кезде. Сен бұған дейін Аргенмен бәстескен болатынсың, иә? Өйткені Аргенмен Аружанның үйленетініне сенің күмәнің болды. Осы жерде де сен Аблай мен Банудың үйленетініне күмән келтіріп отырсың. Сендер тақырып іздеп отырсыңдар, той жайлы әңгіме айтқыларың келмейді, деп үйленбейсіңдер деген келтіріп отырсың. Аблай айтады, бәстесек онда бұл жерде кім алғашқы бірінші болып үйленіп кетеді дейді. Неге келіспейсің? Енді мен келіскен кезде Камила хан, мен келгеніме мысалы қараңызшы, мен келгеніме екі ай болды. Мен енді жұп болып жақсы болып отырмын. Түсініп тұрмын да, просто Аблай маған атылып отыр да, мен оны түсіндіріп айттым. Мен айттым, Бану келген кезде мен күшенбей сөйлеп қойшы. Бану келген кезде мынаны көрсеткенде, соны бағана Шәкеге айтқанмын. Шәке оны басқа нені тақырып ташты да, соны маған қайтадан қадалып отыр. Енді Бану келсе бетіне айтам деген әңгіме айтыпсың ғой. Келдің бе? Мен Бануға да жарнам былайғы да айтып отырма. Бану ренжісің бе, жоқ па деді. Ренжісім жоқ деді ғой, болды ғой. Енді өз өзімен Аблай маған атылып отыр ғой, Аблай. Енді сен тақырып дегенде мен ауқымды бір тақырып бар деген жоқпын ғой. Не мәселе болып жатыр? Қандай мәселелерге тақырыпқа жаңағы сөйлестіңдер деп айтқандан біз осылай айттым. Бірақ біз ұрсу мәселесін айтқан жоқпыз. Біз енді ол неге мәселеге келетін шығармыз? Үйлену той жан. Менен сұрайтын шығар әлі де уақытта әлі біткен жоқ, эфир біткен жоқ қой әлі. Қазір сұраймыз ғой, иә. Бірақ негізінде былай ғой. Егер мысалы қалай айтсам болады? Егер мысалы сен екеуміз ренжісіп қалып сен маған ұрсаң, мен барып Әлібекке айтамын. Мысалы Әлібек мен сенімен мысалы қыз баласы мен ер азаматтың бір салғаласы бұрысқаны бұл бір жарасымды көрінбейді. Қашан егер оның күйеуі бар екеуміз жиі жиі ұрысып қаламыз ғой осы жерде бір ретте барып Әлібекке айтпапсыз бет қарамайтындай ренжісіп өйткен жоқпыз ғой бірақ мысалы кез келген ер азамат айтады мысалы әйелі екі ер азамат сөйлесіп тұрып әйелі мына жерде мысалы айғайлап жатса айтады әйелің не егер екі ер азамат сөйлесіп тұрып мына жағынан әйел айғайлап тұрса дұрыс емес бірақ мына жақта екі ер азамат бір біріне деп кәдімгідей қатыннан да бетер айғайласып жатқан кезде кішкене тоныңды басшы айналайын деп айтуға әрбір әйел адамның құқығы бар меніңше иә оның да құқығы бар кішкене мен сенімен сөйлесіп отырмын әйелімді араласып жоқ не сондай еркектіктеріңізді неге сондай сәттерде естеріңізге түсіп қалады осы ұрысқан кезде мен еркекпін ау деп ойламайсыздар бірақ мына жақтан сәл бір комментарий кетіп еді
Аблай, қызыңды әрі тұра-тұр, сен сөйлеме, еркектер ғана сөйлесіп жатыр деген осындай бір сондай сәттерде ғана естеріңізге түсетіндеріңізге кәдімгідей ішімге өтмейді. Айтайын ба неге есіне түсті? Өйткені мен бір байқап қалдым, сен байқадың ба? Ол әңгімесін бастаған кезде Бану отпискаң үшін рахмет деді, содан кейін Бану бітті, деді Аблайға. Яғни Бану іс қимылмен мен отписка жасауымның себебі мені отыр деп көрсетті. Мүмкін менің парақшамда отписка істеп кеткен Аблай деп көрсеткен шығар. Демек жігіт толығымен құқылы. Сен өз пікіріңмен менен отписаться еткің келмесе де отписаться етсең, демек сенімен сөйлесудің қажеті жоқ. Сен қайттан подписаға жасасу үшін мен Аблаймен сөйлесуім керек дейді. Болды. Жарайды. Аблай шешеді. Жоқ, Шахкер мен мырза, мен кішігірім Банудан кешірім сұрайшы, Банудан кешірім сұрайшы. Менің сөзім ешқашан бұл жерде бір салмағы болмау керек, тек қана Шах мырзаның сөзінің. Жоқ, бірақ сол неге отписка жасасын? Енді Аблайға көрсетіп отыр ғой, демек Аблай телефонын алып мүмкін өз отписка жасаған шығар. Неге өйтесің? Оның не, өзінің жеке пікірі болмай ма не? Бәлкім ол ұрысқысы келмейтін шығар Еділмен. Жоқ, ешқандай да неткен жоқпын, мынандай Еділді отписка жасапса, или телефонды алып алып отписка жасаған жоқпын. Мен айттым, тек ер азаматтардан отписка жаса дегендей, оны тек сөйлеспе дегендей нәрсе мен осы жерде талқыланды ғой. Содан кейін барып отписка жасалды. Көрсетіңіз, неге отписка жасадың дегенде, неге Аблайға бүйтіп көрсетті? Енді сол тақырып ашылғаннан кейін барып бізде тақырыптар болды ғой, қызғаныш туралы. Өткен біз ұрысқан кезде содан кейін жалпы оны да жөн көрдім. Барлық жоқ, Аблайға мен бір сұрақ қояйын. Жарайды Аблай, қарашы, мысалы сен Банудың подпискасына нұрланғаны бар, сонда мен саған дос емеспін ба? Ей, мен саған бағана да түсіндірдім ғой. Сен бүкіл жігіттерден отписка жасайсың, сонда мен саған дос емесің ба? Осы жерде мойындашы, брат. Ей, мен саған подписымын ғой, немене керек саған? Жоқ, сен қызың қара, маған подписка жасайды да, Зайнына қарашы, мысалы да. Сен өкпелеп қапсың ба? Жоқ, өкпелеп қалғанда, сонда жігіттерден бүкіліне отписка жасап тұрса дейсің да, Нұрлан бар, мен сен дос емесің ба? Мен саған айтып ғой, махаббат пен құрбы екеуі дедім. Махаббат пен құрбы емес, махаббат пен Камила құрбы. Мен сұрақ қойып кетсем бола ма, Камила ханым? Сен свечка ұстап жүрсің бе? Жоқ, свечка емес, свечка емес, Камила. Ой, Камила. Қалай сөйлесің? Кешіш, Бану, просто мен саған нем жоқ. Мен Бану деген не істедім? Мен саған инстаграм желісінде не істедім да, подписка жасадым да, просто мені Аблайдың досы ретінде подписка жаса, менен қызғансаң, жарайды, Аблайдан басқа бір достар бар, знакомый ретінде подписка болсам болады да, просто мен саған айтып отырмын. Еділ, мен саған былай айтайыншы, қарашы, сені бір дұрыс түсінбей жатырмын ша, мен сенің сол кезде ақсәулемді сыйлауым керек та, мен кеше ақсәуле мына жерде жылап отқан кезде мен қолдаған болатын, ей, ақсәуленің көзінен жас шығарма деп мен қолдаған болатын. Сен қазір құр подписка үшін ше, сол кезде кімді, Бануды мына жерде андай ысыртсап қойшы, Бану сен сөйлемей қойшы деп сен менімен пікір таласып жатсың да. Жоқ, онда неге бүйтіп қолын көрсетіп отыр отписка дегенде? Просто өзіне сұрақ. Е, мен айтып отырмын менің тарапымнан деп. Осы жерде мәселе талқыланды ғой, мен айттым ұлдармен сөйлеспейсің мүлде. Онда неге? Егер сторисында сен сторис саласың ғой, сторисіңді қарап отырады, дұрыс па? Егер көріп қалса сен реакция жіберуі мүмкінсің. Мен білмеймін, мен Бану, мен мешім Бану. Тұрадыш, неге Нұрлан бар онда? Бір адамға көп болсын дегенбіз ғой, бір бірімізде подписка жасап дейді. Жоқ, мен Бануға, мен өзім шақтан кезде ол айтты, Нұрлан махаббат мен құрбым ғой деп. Шахкер мырза, махаббатқа подписка жасасын, Нұрланға не қатысы бар? Жалпы мен Еділден отписка жасаған кезде Еділдің жұбы болған жоқ. Соны айта кетейінші, оның басы бос жігіт еді, жай ғана сәулемен танысып жүр едің. Себеп па? Махаббат пен Нұрлан? Жоқ, Бану, сен маған ренжісің ба? Махаббат пен Нұрлан кейінірек жұп болды ғой. Еділмен Шахкер мырза, мен Бануға сұрақ. Міне, міне, махаббат пен Нұрлан күні кеше ғана жұп болды. Иә, құрбысы болды ғой, бірақ конкретно. Енді біз махаббат пен Нұрланмен үнемі төртеуміз жүріп араласамыз ғой, сондықтан. Жоқ, просто мен мынандай ше, Шахкер мырзашы, Бану мен жақтыртпай сияқты, өйткені себебі неге дедіңізші? Бір минут, иә? Бірінші факт. Үміткерге кетіп баратқанда привет Бану дегенде қолын сілтеп өтіп кетеді. Екінші ма? Екінші факт, менен отписка жасайды. Үшіншісін мен айтпай ақ қояйын, бір жерде ше, шын айтамын мен өзімше, просто ше. Мен просто, мен Аблай досым, мен кегел бер, мен Аблай 5-6 жыл танимын. Мен Аблайдың қызын, мен подписка өзім жасағам. Ол маған взаимно подписка жасаған. Сәулеге де жасағанда просто білмеймін мен кім жоғарылап кетті ма Банушы, білмеймін ше, вообще адам жақтырмай ма. Отписка, подписка мәселесінде салғыласқан кезде ер азамат екендеріңізді ұмытып кетесіздер, иә? Өте қызық негізі жалпы. Оны бүйтіп айтуы мүмкін. Бір атым Насыбайдан адам көңілі қалып қалады деп. Бұл жерде ол Бануға күдіктеніп отқан жоқ қой. Аблай, сен неге қызыңа қимадың ба сонда менің инстаграмымды қарасын деген дүниені деп. Мен саған сонда дос емеспін ба? Өте маңызды тақырып қой кәдімгі. Енді көңіл ғой. Өміріңдегі ең маңызды тақырыптардан кейін.
Сонымен ортада Бану және Абылай мына жерде реніш мәселесі подписка мен отписка үшін. Енді Абылай сұрақты былай түсініп отырмын. Сен сонда маған сенбей кәдімгі шынымен де барып Бануға қой бұл жігітке оқырмандардың санынан шық дедім бе? Жоқ, ондай айтқан жоқ. Айтқан жоқсың? Жоқ. Бірақ Бану айтты деп отыр. Ондай айтқан жоқ. Жоқ, өзімнің шешімім болды. А, өзіңнің шешімің болды. Енді өзі сені жеке солай Нұрланды түсіндіре кетейінші. Нұрлан, Нұрланды қалдырдым, өйткені үнемі Абылайдың жанында, және біз төртеуміз қыдырғанда да, төртеу болып қыдырамыз, ол үнемі өзімнің досым ретінде қабылдап кеткен жан болды. Ал Еділмен бір жақын қатты достықтарын көрген жоқпын, жай таныс ретінде араласады деп өзім көрдім. Сондықтан солай. Ал енді бұны сұрақ қойып отыр ғой, мен саған дос емеспін бе? Кім ғой саған? Абылай, Еділ саған қойды сұрақ. Қойдым ба не сондай сұрақ ма? Мен естіген жоқпын. Негізі дос деген қандай болады? Негізі жалпы күнде бірге жүріп, ізденіп, звандасып, қайдасың бауырым, қайдасың, осы жердесің, мен қазір барам дейтін достар бар. Және менің достарым көп. Түсінемін, түсінемін. Дос деген сөзді қадірін түсінейікші жалпышы. Мен сені шақырған болатынмын. Еділ, жүр тамақтанамыз. Өзің басқа жаққа кетіп қалдың, дұрыс па? Осы күнге дейін. Ана жаққа жүр бауырым, видео түсіреміз дегенде, өзің айттым, бауырым, басқа жаққа жұмыстарым бар. Қанша рет шақырдым, өзің кетіп қалдың, келмейсің ба? Өзің кінәлі, өзіңнен іздемейсің, мені кінәлап жатсың. Сен мен дос емес, сен знакомый ретінде қабылдап тұрсың ғой. Сен мойындашы еркекше. Сен Бануға айттың ғой, бүкіл жігіттердің отписка жасады. Еркекше бош, брат. Енді мен айтсам, айттым, мен басым біреу кесіп ала ма? Жоқ, сен айтпадым деп отырсың ғой, екі сөйлеп отырсың ғой, брат, сен. Енді айтқан жоқпын ғой мен. Конкретно айттың ба, Бану өз ойын ба? Айтқан жоқпын десең, өзім шешімім деп мен жаңа өзім шешім деп тұр ғой. Жоқ, просто нандай ғой, мен просто нандай ғой, сен просто қыз баласына ертең үйленген кезде ше, жарайды, мен отписка, мен де амандаспай қойсын, жарайды, мен Абылаймен араласпаймын, бірақ мен сенімен енді мына жақтағы екінші отбасым ғой, дұрыс па? Екеуміз сөйлескен кезде мен мысалы Сәулемен, сен Сәулеге сөйлеп жатқанда, ей брат, бүйтпе, жай сөйле деп мен саған айттым ба? Айттым ба мен саған? Вот именно. Енді сен дауыс көтергенде мен Бануға дауыс көтеріп отырмын ба, брат? Сен мысалы оның достығына зәру болып қалдың ба? Жоқ, мен Абылайдың достығына зәру емес. Просто мына жақта да қарашы, костюмі керек кезде ғана саған дос болады да, а отпискасы деген кезде дос емес я саған еді. Бір рет алғаным соң екі бір рет дұрдыр айтсаңдаршы. Шахмырза Абылайға бір шын менде Аллаға шүкір бар шығар. Жоқ, сен Диляра костюмді айтпай қойшы, мен дос ретінде қандай бір әсеттік бір дүние болып жатыр да, Абылай, мен сен қазір таңғалып отырмын, кезінде осы Ерасыл Ақыркенің сөзін тыңдап сені досым емес деп айтқан кезде мына жақта қанша шын күйіп шырылдап едің. Мен әлі айтқан жоқпын ғой. Әлі керісінше істеп отырсың да, енді сен менің досым емес деп отырсың, қызың үшін сен өзің арбасшы деген бір дастархандас болып жатқан Еділден отказ беріп отырсың да, демек Еділ қызғануға тұрарлық ер азамат болып тұр да, ал Нұрлан қызғануға тұрарлық емес ер азамат болып тұр ғой, мен түсінбей отырмын. Тағы кім айтатын дар бар ма тағы да? Елдің сөзін тыңдап, Абылай, елдің сөзін жинап жататын уақытымыз шектеулі, кешірші. Сұрақ қойып отырды, жауап берсеңші енді әуелі, әйтпесе пікірлер кетті. Әрқайсысы менің досым. Әрқайсысы Айбек болсын, Олжас болсын, бәрі менің досым. Бірақ Нұрлан мен жанында жүргеннен кейін қабылдап отыр сөйтіп подпискаға. Болды. Бұл жерде тек сондай ғана. Сен Нұрланды бірінші танисың ба, мен бірінші танисың ба? Сұрақ саған. Мәселе таныстықта емес қой? Еділ, таныстықта емес мәселе. Мәселе сыйластықта. Мен сені қанша рет тарттым, өзің келмей қойдың. Мысалы. Жесе рет шақтың ба? Қанша рет демей қойшы, брат. Сөзі бұрын. Жоқ, жалпы да, есе маған бітесің да, сен мен досымсың ба дейсің. Мысалы, достыққа шақырған емес. Жоқ, біздің достығымыз қыз емес, просто келесі. Қара, тема оралғанда келесі екеуміз сөйлесіп жатқанда сенің қызың араласпасын деген мен өтінішім болып жатыр. Мен сен Сәулеге сөйлегенде мен не істемеймін? Екі жігіт сөйлеген кезде әйел тыныш отыру керек, брат. Мен егер Бануға деген бір артық айғайлап жатсам, мен саған айғайлап отырмын. Сен мен айғайым көтересің, мен сенің айғайын көтеремін. Бірақ Бану ортамызға кірмей ақ қойсын, брат. Достығымыз. Жоқ, кірген жоқ. Дауысыңды көтермеші деді. Просто мына жерде ол тұр да, сен тарапыңнан мына жерде дауысын қатты. Жоқ, мен Бануға сұрақ қойып жатырмын ба, брат? Мен сені сөйлесіп жатырмын ғой, екеулерінде екі шешті. Сіздердің достықтарың біздің бағдарламаның мақсаты емес. Досың болса да болмаса да енді көресің, не болса да. Мына жерде қолдаушылардан хаты бар, сыйлық келіпті. Енді қолдаушылардан дегеннен кейін хатты өздерің оқисыңдар. Енді Абылай мен Банудың жұбына деп жіберді. Екеуің бөлісіп жейсіңдер деген ойдамын. Иә, сондықтан енді бізге енді Еділмен достығың емес, бізге сендердің жаңағы тағдырларың, болашақтарың. Еділдің күмәні жаңағы тақырып болмай, жаңағы үйленуге деген ұсыныс дегенді күтіп отырмыз деген сияқты қып келтірді ғой. Жақын арада болып қалуы мүмкін бе? Аллаға шүкір, болады. Тосын сый дайындап отырсың, иә? Тосын сый. Ешқандай кедергі жоқ қой ол үшін? Жоқ. Бәріне көніп жатыр мына жерде Бану. Ендеше таныстықтарың әдемі жалғассын, жақсы жаңалықтармен оралыңдар деп шығарып салайық.